Мөңкеулы 85-те 4 мекен жайында орналасқан 9 қабатты баспана құрылысына нұрлы жол бағдарламасымен қазынадан 1 миллиард теңге қаражат жұмсалған. Біраз жылдар бойына өзгенің босағасын сағалап, енді ғана жеке шаңыраққа қолымыз жеттеу деп шаттанған тұрғындардың қуанышы ұзаққа бармады. Ең алдымен жылу есептегіш құралдарынан оқылық анықталып, коммуналды төлем төлеуде қиындықтар туындапты. Біздің дейтін өзекті мәселеміз бұл жаңағы жылу қуаты, соған келіп тұрған бізге берешектер өте үлкен көлемде сомасы 50 мың 70 мыңға шейін барады. Бұл мәселені шеше келе жайық теплоға барғанда бұлардың бізге айтқаны, сіз біздерде счетчиктер актімен тапсырылмаған. Тұрғындар баспана қолданысқа тапсырылғанда көптеген олқылықтар барын бірден байқағандықтарын айтады. Все коммуслуги оплачиваю на полную сумму. А получается у нас... Коммуналды төлемдердің барлығын төлегенмен борышымыз көп. Бірінші мәселе жылу жүйесі, екінші ыстық су. Үйде ыстық судан көрі тіпті жылы су жоқ. Сондай-ақ жедел сатының жағдайы мәз емес. Жиі істен шығады, жылу жүйесін құрылыс бөлімі қалай қабылдаған. Баспанаға жауапты пәтер иелері кооперативінің өкілдері де бұл мәселені мердігерге ескерткен, алайда әзірге еш нәтиже жоқ. Қар ерігенде жаңбыр жауғандардан төбеде тоғызыншы қазына ливневка дейді ғой, ағын сулар ағатын несі, сол тоғызыншы крышада дұрыс істелмеген шатырдағысы. Бір жаздық екі жаздық олар келіп те өздері пена құйып кетті. Бұл пена су ұстай ма, ол дұрыстап немен цементпен құйып дұрыс жасалмаған сол несі. Тұрғындар шағымын үйді салған жайық селестрой жауапкершілік шектеулі серіктестігіне жолдаған едік. Алайда мердігер компания қандай да бір ақпарат беруден түбегейлі бас тартты. Қазынадан миллиардтаған қаржы жұмсап, баспананы халықтың қаражатына салған мердігер компания келісім шарт бойынша 2 жыл құрылыстағы олқылықты қалпына келтіруі шарт. Алайда Мөңкеулы 85-те 4 мекен жайында орналасқан тұрғын үйдің тұрғындарын мазалаған сауалдар қашан өз шешімін табатыны уақыттың еншісінде қала бермек. Қажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК «Ақыр Екатерина» арнасы.